Жұрттың бәрі біледі. Өлетұғын және өлім үнемі қартайтып келмейтұғынын, бір алғанда қайта жібермейтұғынын. Қазақ осығанда амал жоқ нанат, анық өз ойына, ақылына тексертіп нанбайды. Және хамманы жаратқан Құдай бар. Ақиретте сұрау алады, жамандыққа жазғырады, жақсылыққа жарылқайды. Жазғыруы да, жарылқауы да пендесіне ұқсамайды. Бегірек есепсіз қинау да бар, бегірек есепсіз жетістіру де бар деп бәріне сендік дейді. Жоқ, онысына мен сенбеймін. Олар сендім десе де, анық ақиқат көзі жетіп, ден қойып, үйіп сенбейді. Ол екеуіне анық сенген кісі уайым ойлап не керек? Осы екеуіне ылайықты жақсылықты өздері де іздеп таба береді. Егер де осы екеуіне бұлдыр сеніп отырса, енді неге сендіре аламыз? Оны қайтып түзете аламыз? Оларды мұсылман деп қалайша иманы бар ғой дейміз. Кім де кім ақиретте де, дүниеден де қор болмаймын десе, білмек керек. Еш адамның көңілінде екі қуаныш бірдей болмайды. Екі ынтық құмарлық бірдей болмайды. Екі қорқыныш та, екі қайғы да, олар да бірдей болмайды. Мұндай екі нәрсені бірдей болады деп айтуға мүмкін емес. Олай болғанда қай адамның көңілінде дүние қайғысы, дүние қуанышы, ақирет қайғысынан, ақирет қуанышынан артық болса, мұсылман емес. Енді ойлап қарай бер, біздің қазақ та мұсылман екен. Егер де екі нәрсе болса, бірі ақиретке керекті, бірі осы дүниеде керекті. Бірін алса, бірі тимейтұғын болса, сонда біреу ақиретке керектіні алмай, екінші кез келгенде алармын деп. Жоқ, егер кез болмайтұғын болса, кең Құдай өзі кеңшілікпен кешірер дағы, мына кез келіп тұрғанда мұны жіберіп болмас деп, дүниеге керектін алса, енді ол кісі жанын берсе, ақиретті дүниеге сатқаным жоқ деп нануға бола ма? Адам баласына адам баласының бәрі дос. Не үшін десең, дүниеде жүргенде туысың, өсуің, тойуың, ашығуың, қайғың, қазаң, дене бітімің, шыққан жерің, бармақ жерің, бәрі бірдей ақиретке қарай өлуің, көрге кіруің, шіруің, мақшарда сұралуың бәрі бірдей. Екі дүниенің қайғысына, пәлесіне қаупың, екі дүниенің жақсылығына рахатың бәрі бірдей екен. 5 күндік өмірің бар ма, жоқ па? Біріңе бірің қонақ екенсің. Өзің дүниеге де қонақ екенсің. Біреудің бағына, біреудің малына күндестік қылып, я көрсе қызарлық қылып, көз алартыспақ лайық па? Тілеуді Құдайдан тілемей, пендеден тілеп, өз бетімен еңбегімді жандыр демей, пәленшенікін әпер демек, ол Құдайға айтарлық сөз бе? Құдай біреу үшін біреуге жәбір қылуына лайығы бар ма? Екі сөздің басын қосарлық не ақылы, не ғылымы жоқтыра, өзімдікін жөн қылам деп, құр өй тәңір-ай деп таласа бергеннің несі сөз, оның несі адам?